қазақстан халқының саны 2020 жылға қарай 18 миллион 700 мың адамға жетеді. Яғни қазіргіден 2 миллионға көбейеміз. Бұл туралы парламентке келген статистика агенттігінің төрағасы Әлихан Смайылов айтты. Бас санақшының сөзіне жүгінсек, балағынан бала саулаған алтын құрсақ аналардың арқасында жылына 200 мыңға көбейеміз. Осы екпінді жоғалтпасақ, әлгі межеге әп сәтте жетіп барамыз. Бірақ статистика агенттігінің деректеріне дүйім жұрт түгілі депутаттардың өзі сенбейтін деңгейге жетіпті. Себебі агенттік тек мемлекеттік мекемелер беретін ақпармен жұмыс істейді. Оның үстіне алдыңғы басшының ұлттық санаққа бөлінген қаржыны ұрлап, бас аяғы 16 миллион халықтың санына жете алмай, абыройсыздыққа ұрынғаны тағы бар. Сондықтан болар, Мешімбаеваның орнын басқан Смайыловты мәжілісмендер әбден сынады. Асылсын дегені болар, бірақ мінеген жоқ, жасымасын деген шығар. Смайылов келтірген сандарды сөйлетер болсақ, 2001 жылмен салыстырғанда кедейлік жетесе, ал 2006 жылмен салыстырғанда 3 есе төмендеген. Бірақ кедейлер қатары кемігенмен жұмыссыздықтың жыры таусылмай тұр. Неге? Ел үкіметі жұртты жұмыспен қамту туралы арнайы бағдарлама қабылдап, оған миллиардтап қаржы бөледі. Бірақ өнгеніміз өзгерген дүниені көре алмай отырмыз, деді депутаттар. Сөйтсек, статистикалық агенттік бүгінде республика бойынша 21 мың отбасының ғана тірлігін сараптайды да ортақ есеп шығара салады екен. Ал аудан ауылдық жерлердегі үй шаруашылықтарын зерттеуге қаржы жетпейді. Нұр Отан халықты демократиялық партиясы осы жұмыспен қамту бағдарламасына сараптама жасап отыр. Екі айдан бер қарай сіздің агенттікпен біздің мамандар жұмыс жасап, бір мәліметті іздеп жүрміз. Мәжілістің ақпараттық талдау бөлімі сіздерге шыққан болатын ақпан айында аудан ауыл көлемінде жұмыссыздармен және өзін өзі жұмыспен қамтитындардың саны қаншалықты екені сұратып едік. Сіздердің мамандарыңыздың айтуы бойынша аудан ауыл көлемінде жұмыссыздармен өзін өзі жұмыспен қамтитындардың санын анықтаудың методикасы жоқ деп. Әдістеме бар. Мәлімет жоқ. 2009 жылғы санаққа бөлінген қаржыны талан таражға салған Мешімбаева бүгінде Біріккен Араб әмірліктерінде бой тасалап жүрген ұқсайды. Екі санақшы ханымның елден ұрлаған 758 миллион теңгесі таусылап қойған жоқ шығар, бірақ бостандықтағы күні санаулы. Осы аптада мәжілістің жалпы отырысында депутаттар қазақ елі мен Біріккен Араб әмірліктері арасындағы қылмыскерлерді ұстап беру туралы халықаралық құжатты ратификациялады. Қазір елімізде істі болған 7 бірдей азаматымыз Біріккен Араб әмірліктерінде жүр. Соның бірі Мешімбаева. Жалпы экономикалық қылмыс бойынша айыпталып шетелге қашып кеткен қазақстандықтың саны 1600-ден асады. Арасында құдалығы жарасқан Мұхтар Әбіләзов пен Виктор Храпунов бар. Экс-банкер басына күн туған сәтте 10 миллиард долларды бөктере кетсе, оның құдасының мемлекетке келтірген шығыны қазір тексеріліп жатыр. Қаржы полициясы Храпуновқа қатысты 20 қылмыстық іс қозғады. Қазір Храпунов отбасымен Швейцарияда тұрып жатыр. Шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, қазақтың байлығын иеленген экс-шенеунік сол елдің ең бай деген 300 тұрғынының тізіміне енген. Оның дәулеті 290-нан 380 миллион доллар аралығында деп бағаланып отыр. Заңды қалауынша бұзып, ел байлығын қапқырып кетіп, болмаса басқа қылмыс жасап, жылы теңіз жағалауына жайғасып алып, алмаған еді нестер екенсіңдер деп бізге шекесінен қарап, жайбарақат өмір сүріп жатқандардың саны былтырғы жылы 1600-дан асыпты. Олардың 1558-іне мемлекетаралық, 60-ына халықаралық іздеу жарияланғанменен табылған 176 адам. Яғни 10-нан бірі ғана. Сонымен қатар, ондайлардың ізін табу қандай қиындық тудырса, оларды жазалау үшін елге келуде одан да қиын мәселеге айналып отыр. Бұл өзі Қазақстан мен әдетте қылмыскерлер паналайтын көптеген елдер арасында ұстап беру туралы келісімнің жоқтығынан туындайды. Демек, келісімді ратификациялау ел мүддесіне қызмет етеді.